30 эсебиз. Эгер бир шарга иштесилген силиндерде конуста бийиктиктер сол шардын радиустарына тең болсо, ондо силиндер менен конустун көлөмдөрүн катнаштап дейт. Яны эмне? Бирөө силиндер менен конус сызылган. Экинчи бөлчөктө болсок, мына силиндер бизде мына конус экен. Эми караңыздар, экинчидеги бийиктиктер эмнеге тең дейт? Яны бийиктиктери бизде радиуска тең дейт, шардын радиусуна. Энди осунун өстү кыймасын биз сызып алатын болсок, мына жерге сызып алайын, мына жерге өстү кыймасын сызайын. Өз қимасы бізде мынандай шығады деген көріңіздер ме? А, Б, С, Д. Мына жерде Е, Ф деп алайын, мына жерде Е, Ф деп алайық. Ортадан Е, Ф жүргізейік. Тура ортасынан алатын болсақ, мына Р шар радиусы, мына Р Ш. Р Ш десек, Р шар радиусы. Мына онда Р шар радиусы ғой, бұл биіктікте Е, Ф биіктікте Р шар радиусы болады деді. Онда мына жердегі О, Ф-іміз бізде R Ш бөлінген 2 екен. AF деген бізде табан радиусы осында ғой ма? R табан радиусының квадраты R Ш-ның квадратынан аламыз. R Ш бөлінген 2-нің квадратын алып тастаймыз. Сонда R табанның квадраты бізде тең шығады екен. 2 тұбырасында 3 R шар шығады екен. Көрдіңіздер ма? Онда осы силиндрдің көлеміне тең. Силиндрдің көлемі пи R квадрат H-ты. Енді көлем дегеніміз пи RT дегенimiz не таптық? Көрдіңіз бе? RT дегенimiz таптық. RT 2 тұбырасын 3 R шар екен. Оның квадраты 4-тен 3 R шар квадрат. Көрдіңіз бе міне? RT дегенimiz біз. Қараңыздар. Қызыл мен бояп қоятын болсам міне шығып тұр. Әкеп мына жерге орнына қойдым квадраттады міне. RT-ні квадраттадым. Енді H дегенimiz неге тең бізде? H дегеніміз осы шардың радиусына тең деп айтылды. Яғни H дегеніміз не деді? Шардың радиусына тең деді. Сонда көлем дегеніміз 4-тен 3 пи R шар куб екен. Енді біз конустың көлеміне келейік. Конустың көлемі болғанда, яғни қараңыз, биіктігі R шар болатын болса, шар болатын болса, онда мына конустың тура неден өтті деген сөз, биіктік шар болса, мына да онда R шардың радиусы болады. Тура центрден өтеді деген сөз. Көрдіңіз бе? Үшеуі де R шар болу үшін үшеуі де радиус болып тұр ғой, үшеуі де біреу, екеуі үшеуі тең деген сөз. Онда тура центрден өтті, онда көлемі конустың көлемі бізде 3-тен 1 пи R квадрат H. R деген табан радиус шардың радиусына тең, яғни 3-тен 1 пи R шардың радиусына тең. Шардың радиусының өз шар. Биіктігі де R шар радиус, сонда конустың көлемі бізде шығады екен 3-тен 1 пи R шар көп болады екен. Енді екеуінің көлемдерінің қатынасын тап дейді. Яғни қызылмен жазайықшы, екеуінің көлемдерінің қатынасы. Яғни былай екен. Біздіңше силиндрдің көлемінің конустың көлеміне қатынасы дейді. Силиндрдің көлеміне тең. Силиндрдің көлемі біз тауып алдық міне. Силиндрдің көлемі міне тұр. Силиндрдің көлемі бізде 4-тен 3 пи R шардың көбі екен. Ал конустың көлемі міне тұр, мына жерде конустың көлемі тұр. Ол бізде 3-тен 1 пи R шар көбі екен. Екеуі қысқарады, пилері қысқарады. Сонда бізде 9-дан 4 деген 4-тен 9 деген ізделінді жауабымыз шығады екен. 4-тен 9 деген көрдіңіздер ме? Ізделінді жауабымыз шықты. Балалар түсінді ғой, ә?